14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бұл еліміздегі ең көне мешіттердің бірі. 135 жылдық тарихтың куәсі. Көздің қарашығындай сақталған рухани ғимарат. Бұл тәуелсіздік таңымен қайта ашылып, қалпына келтірілген құлшылық үйі. Бағдарламамыздың бұл саны Петропавл қалалық Нұр мешіті жайында болмақ. Мені бұл мешіт 135 жыл болды. Бұл 1882 жылы Валид және Халид те көпестердің салған мешіттері. Солардың көмегімен. Әрине, онда көп мұсылман бәрі бір болып салған ғой. Ұйымдастырған сол кісілер. Әрине. Бұл мешіт 135 жыл болды. Әрбір келген кісі мешіт таңғалады, әрине, таңғалады. Өйткені осыны жыл болды. Мына мешіттің мынау жуандығына, мынау кірпіштің қалай салынғандығына соны айтып өтеді әрине көп жерде. Ішкі жұмыстарын енді кішкене өз қолдан келгенше демеушілердің көмегімен істедік. Қолдан келгенше алға қарай істелінеді. Енді сыртқы жұмысын Құдай қаласа осы жылы мешіттің демеушілерімен сол күмбезді ауыстырайын деп жатырмыз. Құдай қаласа соның қазір сметасын шығарып, соны шығарайын деп жатырмыз Құдай қаласа. Келесі жыл Құдай қаласа Алла жол салып жатса мешіттің шатырын соны өзгертейін деп жатырмыз. Өткен көріп жатсыздар, мешіттің сөзі су ағат жаңбыр жауып жатқан кезде соны демеушілердің көмегімен шатырын ауыстырайын деп жатырмыз. Мешіттің ауласы кең, шамамен 50 сотық жерді алып жатыр. Ауласы айналдыра қоршалып, қоршаудың ішкі жағына жағалай көп жылдық гүлдер отырғызылған. Алланың құдіреті мен Алланың рахметі менен біздің осы Нұр мешіті жұмыс істеп тұрғаны әжептәуір уақыт. Әсіресе соңғы тәуелсіздік алғаннан бері отанымыз Қазақстанымыз жұмыс істеп келеді. Соның 90-шы жылдардың соңғы кезінде біз осы мешітке келіп Алланың үйінде ғибадатқа, намазға, оразаға дегендей білімге осы жерден Алланың рахметімен, Алланың құдіретімен осы жерге келдік. Жұма күндері осы мешітіміз лық тола. Лық тола. Орын айт күндері де толады, айт намаздарында. Бес уақыт намаз өткізіліп тұрады. Келетін жамағат, тұрақты жамағаттар бар, жасы бар, кәрісі бар. Ішінде енді жасы үлкеннің бірі біз. Бұдан кейін қуантар жағдай, әлбетте жастар баршылық. Қыздар да, ұлдар да намазға келіп жатыр, ниеттері жақсы. Мешіт мекені. Нұр мешіті Петропавл қаласының орталығында орналасқан. Жамбыл және Ульянов көшелерінің қиылысынан орын тепкен, құлшылық орны көп қабатты үйлердің ортасында тұр. Өзге мешіттер бұзылып жатқан шақта, Алланың қалауымен қаланың қақ ортасындағы осы мешіт сақталып қалған. Мынау пайғамбарымыз хадисінде айтады ғой, дін ол уағыз насихат дейді. Мешітке келген жамағатқа, жастарымызға қолымыздан келгенше уағыз насихатты жүргізіп жатырмыз. Яғни мұфтияттан әрбір неге тақырыптар бар, сол тақырыптармен, мәселе кітаптармен жайлап-жайлап халық қазір мешітке ағылып, мен намаз оқымайтындар намаз оқып, тура жолмен жүріп жатқандар бар. Я. Бұрынғы қисық ағымға кеткендер қазір тәубесіне келіп, мінекей өзімізбен бірге намазға тұрып жатқандар да бар. Себебі пайғамбарымыз хадисінде айтады, дінді өте қорқытып айтпаңдар дейді, безініп кету мүмкін дейді. Шариғатты өте жайда айтпаңдар, аяқ асты ету мүмкін дейді, абыройсыз қалу мүмкін дейді. Уағызда орташа мақаммен дәлел келтіріп айтыңыздар дейді. Сондықтан мінекей қолымыздан келгенше алған білімімізбен жинап жатырмыз кісілерді. Мешіт ұжымы. Көне мешіт болғандықтан және ғимараты да шағын болғандықтан мешіт қызметкерлері көп емес. Бас имам, көмекші имамдар, азаншы, тазалықшы және күзет қызметкерлері жан тәнімен Алла үйінде қызмет етіп жүрген мамандар. Мешіттің ұжымы өте ұжымды, әрбір нәрсеге түсінікпен қарайды. Мешітімізде өзіміздің жеке күзетшілеріміз бар. Күзетшілер осы мешіт күні түні қызмет етеді осы мешітімізде. Және де мешіттің тазалықшылары таңнан сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін осы мешіттің тазалығын қадағалайды солар. Әрбір кейінгісі осы мешітімізге соқпай өтпейді. Біз соғып мешітімізді көріп, тарихи мешіт екенін көріп,
Осында үнемі көп жолаушылар келеді. Мен бес уақыт намазға Құдайға шүкіргісі келеді. Жұма намазында мешітіміз толады. Бұлдан алдын мешіт толмайтын тұрған, мешітіміз жылы болған соң Құдайға қысты күні толып кетеді. Жамағатымыз, мен мақтан ете алам. Әрбір нәрсеге түсініктен қарайды. Не айтсаң да басшыға бойсынады. Жасы болсын, кәрісі болсын, имам не дейді, соны істейміз дейді. Өйткені біздің басшымыз, біздің ақыреттегі жауап беретін кісілер осы имам деп бізді құлақ салады. Бес мезгіл намазды міне осы мешіттің ішінде орындаймыз, таң намазына келеміз. Осы мешіттің тұрақты өзінің жамағаты бар. Соның негізі жас жігіттер. 25-30-дан 50-ге дейін. Бір имам айтады енді, осында бір шара өткізу керек деп. Сол кезде жігіттер жинала қалады. Бір-біріне хабар береді, жиналып келеді. Асыр намазына келеме, әлде ақшамға келеме, әйтеуір келеді. Сосын болатын мәселенің бәрін шешеміз, осы жерде ақылдасып отырып. Сосын сол іске асырамыз. Жігіттер ол жағынан жігіттік көрсетіп жүр. Айтады енді мұсылман. Мұсылман болғаннан кейін көмектесу керек. Әлгі жетімді жіберіп, кедей кепшікке көмек көрсету дейді. Мешіт тарихы. Кеңес үкіметіне дейін Қызылжар қаласында 9 мешіт болыпты. 1924 жылдан бастап осы мешіттер жабыла бастаған. 5 жыл ішінде қаладағы мешіттердің жұмысы түгелімен тоқтатылыпты. Ең соңғысы болып Көк мешіт деген мешіт 1935 жылы жабылған еді. Мұсылмандар қайыра-қайыра қыңқылдап жүріп, кеңес үкіметіне арызданып жүріп, мына Көк мешітті қайырдан ашылды сұрады. Сөйтіп 1500 адам қол қойған қат Мәскеуге Сталиннің атына жөнелтілді. Сендерге керегі мешіт болатын болса, мә деп қаланың ең шеткі батпақты ауданында Бензастрой деген ауданы бар, сол жақтан бір мешітке орын берді. Сөйтіп қала мұсылмандары сондай батпақтың ортасында мешітке жамағат барып қиыншылықпенен өзінің намаздарын оқып жүрді. 1882 жылы салынған Қызылжар қалалық Нұр мешітінің қаңқасы сақталып қалғанымен кеңес заманының белсенділері оның биік мұнараларын қиратып тастаған. Соғысқа дейінгі дәуірде ауласы атқора болған мешіт ғимараты балаларға арналған спорт залы етіп өңделіп, кейінгі дәуірде мәдениет клубына да айналдырылды. Кезінде бұл мешіт кеңес дәуірінде атқора болды, спорттық здание болды. 90 жылдары Құдайға шүкір тәуелсіз қала бұл мешіт болып өзімізге берілді. Содан бері Құдайға шүкір мешітіміз көп қызмет етті. Мынау демеушілердің көмегімен осы мешітімізді мынау жаңағы кішігірім жөндеу жұмысын жүргізіп ағамыз. Оны өздеріңіз фотолары көресіздер, иншалла алдымызда ол мешіт бұдан алдын қалай болды, одан қалай өзгерді. Құдайға шүкір. Облыстық атқару комитеті бұл клуб болып тұрған мешітті бермей, мынандай жауап береді. Ол клубты қайрадан мешіт қылу үшін көп қаржы керек. Сондықтан ондай қаржы мұсылмандарда жоқ екен. Ондай қаржыны сендер қайдан аласыңдар деп қорқытқаннан кейін халық шегініп қайрадан сұрауын тоқтатты. Тәуелсіздік келген уақытта заманында бұл мешіт қайрадан қызметке кірісті. 2005 жылы облыстық орталық мешіт жаңадан салынды. Үлкен мешіт Мир көшесінде жаңа мешіт. Сол кезде бұл мешіт, сол мешіттің облыстық орталық мешіттің филиалы ретінде қызмет атқарып тұрды. 2009 жылы мешіт жеке мүфтияттың бұйрығымен жеке бөлініп шықты дағы. Қазіргі кезде қалалық Нұр мешіт деп аталады. 1996 жылға дейін Нұр мешіті мұнарасы жұмыс істеп тұрды. Азан үнін ұлғайтқыш құралдарды биікке орнату үшін мұнараны қайта тұрғызу қажеттілігі туындады. Алайда
тәуелсіздікке қол жеткізген алғашқы жылдары бұл оңай шаруа емес еді. Имамдардың жанкештілігімен бұл істің де шешімі табылды. Ол енді Құдайға шүкір, мында жігіттер емшіл, имамдар да, енді мен 97 жылдан бері осы мешіттемін. Серік Сүлейменовті де көрдім, Үсен Қалданды да көрдім, Үсен Қалдан мен істедім. Сол кезде бұл мешіт енді ескірген, шашылайын деп тұрған мешіт еді. Сол Үсен Қалдан осы мешітке көп еңбек сіңірді. Орыс айтады ғой. Жаманнан конфет жағып шығарды. Шашылайын деп тұрған мешітті. Өйткені сол кезде спонсорларды түнгі 1-2-ге дейін ол ұйықтамайтын спонсор деп жүретін оған. Сол спонсорларымен тауып, келісіп, сөйлесіп, сонымен нау полдардың бәрін қопарып, түгел айнала фундаменттің астына қазып, қайтадан түгел айнала құйып шықты оған. Әйтпесе құлайын деп тұрған мешітті. 96 жылы мұнараны салу үшін 3 миллион ақша қажет болды. 3 миллион ақшаны табу ол кезде өте ауыр болатын. 96 жылдар ауыр кезең болатын. Ондай ақша қаражат табу өте қиын болды. Дегенменен сол кезде жергілікті мұсылмандар, қазақ халқы, татар бауырларымыз бәрі бір жамағат болып осы мешітте намаз оқитын. Солар бәрі жан-жақтан шығысып 3 миллион ақшаны тауып мұнараны көтерді. Мешіт сәулеті. Нұр мешіті күрделі жөндеуден өткен. Сыртқы қабырғасы ашық көк түспен әрленген. Шатыры қаңылтырмен қапталып, мұнарасы қызыл кірпішпен өрілген. Бір қараған адам бұл мешітті салынғанына 135 жыл болған көне құрылыс деп әсте ойламайды. 5 вақт намазға бізге енді әртүрлі кісі келеді. 5 намазында бірде толып кетеді, осы тұлмайды, бір қатарда болады. Бір кезде 2-3 кісі келеді. Бізден көп кісілер енді қарт кісілер келеді. Қартайған өзі зейнетке шыққан кісілер келеді. Жастардың бәрі орталық мешітке. Өйткені мынау мешіт, өйткені мынау қарт кісілер бұл мешіт ыстық көрінеді. Өйткені кезінде бұл жерде спорт зал болған ғой. Ол жерде осында біз спортпен айналысқан болатынбыз деп осында келеді көп кісілер. Құдайға шүкір, осыдан 2005 жылдан бері қазір аралықта мешіт болып жамағат болмайтын тұғын. Осы 2005 жылдан өзірген болсам, мешітте жұма намазымыз бір қатар болатын. Құдайға шүкір, қазір ауыз толтыра мақтау айтуға болады. Осы аралықта жамағат жиып, шәкірт жиу мәселесі, Құдайға шүкір, сабақ алу, сауат ашу курсы болып, Құдайға шүкір, мақтан етуге болады. Мешіттің ішкі сәулеті де көңіл көншітеді. Әрлеу жұмыстарынан кейін мешіт іші жаңарып қалғандай. Еденге кілем төселіп, есіктері мен терезелері жаңадан орнатылды. Қолы ашық жандар мешіттің төріне жаңадан мінбер жасап берген. Бұрынғы қалпы тозған, сондай бір жағдайлар болып еді. Әлхамдулилла, осы елдің білікті азаматтары, кәсіпкерлер, қаланың басқа жердің тұрғындары, рахмат оларға, біздер біразын білмейміз, Алла біледі олардың істеген көмектерін, жақсы көмектесті. Енді міне биылғы жылдан бастап осында біздің бас имам болып азамат Амандықұлы Сәрсенов деген азаматымыз жергілікті жердің жігіті істеп жатыр. Қасында наибтері бар, Зиятбек наиб имам, Рамазан наиб имам. Аллаға шүкір, білікті сондай кәсіби имамдар, уағыздары да, атқаратын қызметтері де халық разы. Патшалық Ресей заманында татардың уахид Ян Гузаров атты көпесі салдырған мешіт осы күнімізге дейін жұмыс істеп келеді. Көненің көзіндей болған ғибадат орнында осы уақыт аралығында көптеген игі шаралар өткізілді. Алла үйі бұдан кейін де үлкен құлшылық ордасы болып қала беретініне біз сенеміз. Алда да жаңамызды тоздырмай, ескімізді гүлдендіріп отырсақ сол игі.